Байқоңыр ғарыш айлағының басшысы Евгений Анисимов қызметінен босатылды. Коммерсант басылымында осындай ақпарат жарияланды. Анисимовтың жұмыстан босатылғанын Роскосмос басшысы Олег Осапенконың хатшысы да нақтылап, жеке жағдайларына байланысты осындай шешім қабылданды деп түсіндірді. Алайда белгісіз ақпарат көздері оның Олег Осапенкомен арадағы түсініспеушілікке байланысты қызметінен босатылғандығын айтқан. Евгений Анисимов 30 жыл бойы Байқоңыр ғарыш айлағында еңбек еткен, сондықтан 54 жаса қызметкерді жұмыстан босатуға еш себеп болмапты.